Ванганың соғыс жайлы 5 болжамы. Ақыр заман. 2022 жыл. Әйгілі болгарлық көріпкел Ванга өзінің артынан көптеген болжамдар қалдырып кеткен. Оны әлемге әйгілі еткенде дәлме-дәл келген сол көріпкелдік болжамдары. Ванга 3-ші дүниежүзілік соғысқа қатысты да болжам айтқан. Оның сөзінше, бұл соғыстың тұтануына мемлекеттер арасындағы кішігірім даулар түрткі болуы мүмкін. Дәлірек айтқанда, 2 немесе одан да көп ел арасындағы соғысқа өзге де елдер кірісіп кетеді дейді көріпкел. Мұндай елдер арасындағы даулардан соң жағдайлар ушыққанның үстіне ушыға береді. Осыдан кейін өзге де елдер соғысқа қатысуға мәжбүр болады. Сонымен Ванганың айтуынша соғыс қайда басталады? Әйгілі көріпкелдің айтуынша, барлық соғыстың басы сол Сирияның күйреуімен, оның соғыс алаңына айналуынан басталады. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі күннің өзінде де Сирия террористердің соғыс алаңы болып тұр. Ванга: Сирия толық құлайды. Одан кейін соғыс алаңы Ресейге және Европаға ауады деген. Ванганың мына бір сөзі бар: ауыр, зұлым заман орнайды. Ежелгілімдер қайта орала бастайды. Олар бұл қашан басталады деген сұрақ қояды. Жоқ, жақында емес. Сирия әлі де толық құлаған жоқ деп айтқан екен. Көріпкелдің айтуынша, ол айтып отырған соғысқа көптеген мемлекеттер қатысады. Бірақ бәрі емес. Алайда, жер бетіндегі халық оның зардабын тартатын болады. Соғысқа кім кінәлі? Ванганың айтуынша, соғыстың тұтануына әлемдік көшбасшылардың ашкөздігі, жерге талас, жердің пайдалы қазбаларына деген тойымсыздығы себеп болады. Бір ел өзге елдің жеріне көз тігеді. Тарихи деректердің рас өтірігіне қарамастан, сол жерге қол жеткізу үшін жалған әрі бұрмаланған деректерді алға тартады. Мұндай үлкен соғыс себепсізден себепсіз болмайды. Адамзаттың ниеті де қараланып, зұлымдық бойларында тасып тұрады. Дегенмен де, соғыстан кейін жер бетінде жаңару, тазару процесі басталады. Жаңа дәуір кезеңіне жол ашады дейді әйгілі көріпкел Ванга. Ресейде не күтіп тұр? Ресейліктерде қатты дағдарыс басталады. Кедейшілік өршиді. Ол көптеген шағын мемлекеттерден құралғанын ұмытпау керек. Ауызбіршілікті көріп тұрған жоқпын. Өте нашар идеологияны жан жақтан халықтың бойына ұзақ жылдар бойы сіңіреді. Әсіресе көгілдір қораптың көрермендері қатты адасады. Басшылары еліне адал деп айта алмаймын. Өздері қазған орға өздері түседі. Біраз жылдан соң халық баса оған жаққа тарайды. Бірақ осы қиындықтардан кейін ұзақ жылдар бойы тығырықтан, тапшылықтан шығу қиын. Украинаны не күтіп тұр? Ванга: бұрындарда екі бауырлас ел бір-бірімен қақтығысады, жерге қан төгіледі, жазықсыз халық қырылады деп болжаған. Көріпкелдің бұл сөздері осыдан 10 жыл бұрында талай әлеуметтік желілерде тарап кеткені естеріңізде. Украинадағы қақтығыс алдымен ел ішіндегі келіспеушіліктен басталады. От тұтанып лаулап жанады. Олардың ауызбіршілігі, еліне деген адалдығы оларды осы сынақтан алып шығады. Нәтижесінде олар түбі бір келісімге келеді. Украина алдағы уақытта қарқынды дамып, бейбітшілік заманда өмір сүреді деп болжады Ванга Жей. Ванга айтқан соғыс Европа елдеріне қандай әсерін тигізуі мүмкін? Көріпкел: мұсылмандар мен европалықтар арасында үлкен қақтығыс болады деген. Дамыған елдерге діни қауіп, оның ішінде адасқан террористік ұйымдардың соққысы тиеді. Бұл соғыс ұзаққа созылады, тіпті жерге ядырлық бомба түсуі ғажап емес. Европаның кей аймағында халық азайып, өркендеу дәуірі тоқтау мүмкін деп болжады Ванга. Құрметті көрермендер, бұл айтылған деректер атақты көріпкел Ванганың болжамдарының бірі екенін естеріңізге саламын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.